Сәлем, достар! Хафиза Хадиша каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен просмотрға барамын. Камераны бүйтіп опа деп жабамын. Сол кезде киініп біз жолда боламыз. Ал бір, екі, үш. Достар, мен баратын, мен мынандай кесе бұны алдым. Да, осыны жеймін да. Сосын бүйтемін. Короче, тіліңді бұзбау керек. Ащы бірақ, иә? Ащы. Кислый ма? Біреуін әрең жеді, достар, Хадиша. Түріңді өзгерт дегенің қайдан? Әне. Өзгерттің ғой. Челленджерді күткен аға. Ой, денеңнің бәрін қозғап жібердің ғой. Қалай? Біз Хадиша екеуміз поликлиникаға бара жатырмыз. Иә. Профосмотр болып жатыр, иә, бізде, иә. Хадиша, Алла бұйырса, сентябрьде, Алла амандығын беріп тұрса, мектепке барады бірінші сыныпқа. Соған енді профосмотр бізде. Аузым кішкене андай не болып кетті. Қандай? Кетті. Қандай болып кетті? Ма, су ішіп жіберсең. Ашқыш. Достар, ішінде шеу бар. Тағы біреуін іздеп көремін. Мына жаққа қарап жүрші, Хадиша. Жей. Біз асықпаймыз, достар, сағат 3-те біздің, 3:30-да біздің неміз. Иә. Ал біз екі жарым. Иә? Иә. Біреуін алсай, біреуін. Біреуін алайын деп отырмын. Челленджге күшті екенбіз ғой видеоға, иә? Анда кислый не отырады сверху. Кислый су болса, біз көп кислый зат алып үйде түсеміз, Алла қаласа. Иә. Қалай? Достар, біз кеше походқа шығып едік. Күн деген суытып кетті. Одан енді бүгін ешқайда шықпадық. Бүгін күн күшті болып тұр, иә? Иә. Еще қайтып бара жатқан кезде не қылғанын айтамын да. Ысып кетті, иә? Кеттік, жүріп өтіп аламыз светофордан. Достар, сәлем, достар. Біздер қайда бара жатырмыз? Хафиза, қарашы. Біз паспорт істеуге, паспортқа фотоға түсуге бара жатырмыз, иә? Паспорт істетуге, иә? Иә. Кешегі блогтың жалғасы. Иә, кешегі блогтың жалғасы. Кешегі блог ұмытып кетіппіз ғой сол. Бойынша Хафиза, Хадиша кетіппіз. Бөпені әкеттің. Хадиша бөпесін алып шықты, Хафиза. Хафиза, бері қарама. Түсіре алмай жатсыз ба? Тұр, ма, міне, ма. Ма, қара. Достар, мына жерде Хафизаның үстіне мән бермеңіздер. Біз осымен үйге, осы жерге кел, соңға келем дегенше, Хадиша екеуі төбелесіп ойнап, үстін бытшын шығарып келген. Осыдан фотоға түспей, біресе тілін шығарды, біресе күлді, біресе жылады. Сөйтіп дегенде 2 сағат жүріп, айналып келіп, мороженое алып беріп келіп, қайтып келіп, содан кейін барып түсті фотоға. Достар, біз, короче, таңертеңгілік бардық қой. Ма, Хафиза фотоға түспеймін деп үстінің бәрін кір қылды, жерге жатты. Содан фотоға түсіре алмай қырылдық, құдай. 2 сағатта ма әрең түсірдік, сөйтіп блог түсіреміз деп ұмытып кетіппіз. Енді, короче, Хадишаның документінің бір нәрсесі дұрыс болмады, соны енді дұрыс болды, келе беріңіздер деп шақырды. Соған бара жатырмыз. Ой, күн әдемі болып тұр, иә? Иә, бұның сылтымда. Ішіне блокнотын табамын. Үшіншісі блокнотын жазып. Жаным, Хадишам бағана Хафизаның ізінде жүрді да қойды ғой. О, жаным, иә. Себебі Хадиша, Хафиза Хадишаның ғана айтқанын қылады. Осы алдап сулап осы айтқанын қылдырады. Біздің айтқанымызды қылмайды, тыңдамайды. Ал, достар, біз үйімізге қайтамыз енді қазір. Сонға барамыз да, сосын үйімізге қайтамыз. Всем пока. Бізбен болғандарыңыз үшін рахмет, иә? Үйге қайта келдік. Иә, қазір қайтамыз үйге. Пока де, иә. Енді тапсырамыз ғой. Пока. Пока, лайк, комментарий, подписывайтесь. Подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Біздерде подписчик жетпей жатыр. Самое.